О, о, мына шахта бір керемет шахта болды ғой. Иә. О, суға тойып алдым. А, достым, көмектес. Достым, көмектес. Қазір, қазір, міне. Міне болды, ана. Қайдасың? Міне, міне. Кел, құдық. Енді осы жерден құдықтан аламыз. Иә. Ой, рахмет, достым. Достым, былай жасап қойсақ, жан жағына құдықты желез жасасақ. Жоқ, достым, олай болмайды. Жа, кеттік, жүр. Өз ана проның үйіне барайық па? Енді басқа біздің үйіміз жоқ. Аяғым, аяғым, аяғым. Жаяу жүрмейсің ба? Суға секіремін деп ойладым мен. Бірден айтамын, мен бірінші компьютер ойнаймын. Мен мына жол қою керек. Өз жағыма өзім түсіп қалдым. Достар, саған бір жаман жаңалығым бар. Не? Біз лукты шахтада тастап кеттік. Қара, железо. Әкел, пич жасау білесің ба, достым? Ана тұр ғой пеш. А, мен жасай аламын. Жоқ, тағы верстак керек бізге, достым. Ағаш бар ма сенде? Кешір. Не болды? Мен оны шахтада қалдырып кеттім. Тәу, сенде. Бар. Не істеп көрейін? Асаған қазір заттарымды қалдырып кетейін бе? Сұмдыққа таста, сұмдыққа, сұмдыққа. Ай, жа, сұмдыққа тастайын. О, мынау керемет екен. Компьютерде бір компьютердің жанына железо қойып кетіп едім, қарашы. Бәсе, бір мен қазір кішкене компьютер қарай тұрайыншы. Компьютерден мен ана печті қалай жасау керек екенін үйретті, қарайын да. Так, так. Мен білемін, мен білемін, қарамай ақ қой. Жоқ, қараймын, қараймын. Өзім де, мен үйренейін өзім де. Достым, өзім де үйренейінші. Мә. Так, печті қалай жасауға болады? Аха, ол үшін верстак керек. Қазір. Ол үшін 8, так, 12, так, тас керек дейді. Е, сосын сонда шығар. О, оңай екен ғой. Қазір алып келемін. Так. Мә, бізде тас жоқ қой. Достым, мында мен тағы да бір лук тауып алдым. Кеше үшін ба? Иә. О, золото, золотоны печке күйдіремін. Шынымен де лук бар мында. Мында сосын не бар? Железо. Пещерадан әкелген железом бар. Ал. Достым, мен нагрудник жасайын ба өзіме? Жасамай ақ қой. Тағы не жасайын? Осы терезеден қалай жасайды екен? Терезеден бір нәрсе жасағым келіп жүр менің. Терезені қалай жасайды? Ең алдымен песок, сосын пеш керек дейді. Иә, сосын пешке песокты саласың, астына угол, әйтеуір жанатын заттар Достым, салады тас дейді. бар Ол ма? болдым. Достым, Ау. тас бар ма? Қандай тас? А, бар, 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 бар. Мен пеш жасау білемін, достым, үйреніп алдым ғой. Міне, та-дам. Вау, пеш. Қазір мен бұған железоларды Ойбай! салайын. Железоларымды салайын. Мен де өз железімді алып салайын. Мен салып тастадым уже. Қорықпа, мен салып тастадым. О, мен қандай песок бар екен. Терезе жасауға. Терезе керек емес. Ой, жаңбыр жауып жатыр, достым. Қорықпа, мен жаңбырда. Сосын найзағай ойнайды, сосын біздің үйіміз жанып кетеді ғой. Тоқта. Жанбай. Ой, бірақ Ағаштан жасалған ғой. Достым, ұйықтай тұрайықшы, кел. Кел, достым. Достым. Не болды, достым? Қарным ашып кетті. О, мынау Counter Strike ойын бар екен. Тақ, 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 ура, құтыладым міне. Әкел, әкел. Менде, достым. Мә. Ой, не? Ары қарай тұра тұрасың аздап. Сосын сыртқа шығып келейінші мен. Ай, жаңбыр жауып тұр, жаңбыр жауып тұр. Жоқ, мен тек найзағайдан қорқамын. О, жаурап қалдым. Маған айтады, компьютер бар екен. Е, келе кровать. Е, бүйше, қойшы орнынан. Е, былай емес, ол жақ кішкене алыстыра. Е, кетші, достым. Кішкене алыстырған жақсы оны. Мен мына жерде охотникпен бірінші жасай кеттім. Қазір, достым. Достым. Мына шалбарымды бере тұршы. Мен жительдерге барып тамақ алып келейін. Маған көзіңе қара, алдамайсың ба? Жоқ, достым, алдамаймын. Жарайды. Мінекей. Өзім тамақ алып келейін. Жүгірдім, жүгірдім, жүгірдім. Жүгірдім, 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 жүгірдім. Салқын екен. Өзім сұрап көрейінші. Ой, шошқаны өлтіріп жеймін ба? Бірінші жерде подаркам бар. Мен жануар өлтірейін деп жүрмін, достым, жануар өлтіріп жатырмын. Мен саған үйде подаркам бар. Жительдер жоқ, алуға болмайды дейді. Онсыз да жаңбыр жауып кетті дейді. Мен саған үйде подаркам бар саған. Күшті подарка. О, қой, о, қойды біреулермен өлтіріп тастағансың ғой. Ешкім ба? Иә. Бүгін мен саған подаркам бар. Подаркам бар мен саған. Келші үйге, келші. Келші үйге. Үйге келші, мен саған күшті бір подаркам бар. Шошқа өлтірейін. Шошқаны өлтірейін. О, мына жақта бамбук өседі екен. Достым, қайдасың? Мен адасып кеттім. Қайдасың сен? Мен адасып кеттім. Үйде подаркам бар еді, қалай сонда? Қазір барамын мен саған. Балшық, балшық, балшық деме. Қазір мен ағаштың үстіне мініп көрейін. Қайдасың? Таппаймын мен сені. Таппай мен сені. Есік ашып қалдырғансың ғой. Кровать, мә, кровать деп. Не болып қалды? Стоп, баста, мен кіріп. Достым, достым, қайдасың? Достым, достым. Қайдасың сен? Ә, білмеймін. Достым, достым, сиыр. Достым қайда екен? Может, не қой. Достым қайда? Достым қайда менің? Таптым мен еді. Таптым. О, тамағым жемей. О, таптым, досым тауып. Досым, мен іздеп кетіп қалған жоқ па екен? Қайдасың сен, таба алмайсың. Досым, сен қайдасың? Досым, қайдасың? Мен үйге келдім. Сен қайдасың? Мен мына үйдемін. Достым, мен сенің дауысыңды естіп тұрмын. Қайдасың? Мен де сенің дауысыңды естіп тұрмын. Үйге келдің ба? Иә, үйге келдім. Қайдасың? Қайдасың? Ой, шошып кеттім ғой. Сені көріп тұрмын бөбек. Қайдасың? О, Сен шататында. Үйге кір, кір, кір. Ой, Кір, қара. Мына жандарын дұрыстап қойдым. Мына жандарын дұрыстап қойдым. Саған ше? Уа, достым, рахмет. Рахмет. Уа. Рахмет. Саған шалбарымды қайтарып берейін ба? Өзіңде қаласың. Рахмет. Достым, саған ертеңге де мен подарка беремін. Кеш, кеш. Кешке жылыту керек. Достым, мен тамақ алып келдім. Соны жылытайық. Қазір ағаш. Вау, мында. Железо. Железо алмай ақ қой, достым. Сундукқа салып қойдым. Жылынып ал. О, достым, күн шығып келатыр. Е, мынаны қара. Күн шығып келатыр. Қарашы, жаңа күн шықты ғой. Ха-ха-ха. Хауа салқын болып кетіпті ғой. Кел, достым, жата тұрайық кішкене.